Сәлеметсіңдер ме оқушылар, математика сабағын бастаймыз. 4-ші тоқсан математика 4-ші бөлім. Сабағымыздың тақырыбы 140 көбейтілген 2, 280 бөлінген 2 түріндегі жазбаша көбейту және бөлу. 131-ші сабақ. Бөлімшесі судың адам өміріне қажеттілігі. Сабақ мақсаты сен 3 таңбалы санды 1 таңбалы санға көбейту және бөлу алгоритмінің жаңа түрін үйренесің. Номер 1-ші есеп А нұсқасы. 3 таңбалы санның разрядтарына қара. Көбейтудің қалай орындалғанын түсіндір. 14 ондық 2-ге көбейтеміз. 14-ті көбейтеміз 2-ге 28 ондық. Ә нұсқасы көбейтудің баған түрінде орындалуына қара. 140 көбейтілген 2, ең алдымен 140 жазып аламыз көбейткіш, яғни 14 ондық. Ондықтың асына екінші көбейткіш 2-ні жазамыз. 4 ондықтың асына 2-ні жазамыз. Ондықтарды көбейтеміз. 4 ондықты 2-ге көбейтеміз. 8 ондық болады. 8 ондықтың асына жазамыз. 8 деп жүздіктерді көбейтеміз. 1 жүздікті 2 ондыққа көбейтеміз. 1 көбейту 2, 2 0-ді түсіреміз. 280. Екінші есеп бөлудің қалай орындалғанын түсіндір. 140 көбейтілген 2, 280 еді. Енді 280-ді 2-ге көбейтіп, біз бірінші көбейткішті шығарып алуымыз керек. Бұл жерде 280-ді 2-ге бөлеміз. Бұл жерде бөлінгіш 280, бөлгіш 2. Бірінші толымсыз бөлінгіш 2 жүздік, бөліндіде 3 цифр жүздік, ондық бірлік болады. Жүздіктерді бөлеміз. Ең алдымен 2-ні 2-ге бөлеміз. 2-нің ішінде 2 бір рет келеді. Бөліндіні жазамыз. 1-ді 2-ге көбейтсек 2. 2-ден 2-ні алсақ 0. 8 келесі сан 8. 8-ді түсіремін. 8-ді түсіріп, 8-ді 2-ге бөлеміз. 8-дің ішінде 2. 4 реттен келеді. 4-ті жазамыз. Болады. 8. Келесі 0-ді түсіреміз. 2-ның қасына, 0-дің қасына апарып жазамыз. Сонда 140-ға тең екен. Номер 3-ші есеп баған түрінде жазып, түсіндіре отырып есептеңдер. Дұрыстығын тексеріңдер. 230-ды 3-ге көбейтіп аламыз. Бұл жерде 3 ондықты 3-ге көбейтеміз. 9, 2 көбейту 3, 6, 0-ді түсіреміз, 690. Енді тексереміз. 690-ды 3-ге бөлеміз. 6-ның ішінде 3 2 рет келеді. 3 көбейту 2, 6. 9-ды түсіреміз. 9-ның ішінде 3 реттен келеді. 3-ді жазамыз. 3 көбейту 3, 9. Келесі 0-ді 3-дің қасына жазамыз. 230-ға тең. Бірінші көбейткіш шықты. 420-ны 2-ге көбейтеміз. 840-ға тең. 840-ды 2-ге бөлеміз. 420-ға тең. 690 тексереміз енді. 690-ды бөлеміз 3-ге. 230. Тексереміз. 230-ды 3-ге көбейтсек 690. Демек біз тексерген кезде бөлуді көбейтумен тексереміз. 480-ді 2-ге бөлеміз. 240. 240-ды 2-ге көбейтеміз. 480-ге тең. Келесі 4-ші есеп А нұсқасы. Өрнектерді баған түрінде жазып, оларды есепте. 550 бөлінген 5, 110. 420 бөлінген 2, 210. 480 бөлінген 4, 120. 120-ны 3-ге көбейтеміз. 360-ға тең. 320-ны 3-ге көбейтсек 960-ға тең. 210-ды 4-ге көбейтсек 840. 260 бөлінген 2, 130. 840 бөлінген 2, 420. 330 бөлінген 3, 110-ға тең. 120-ны 2-ге көбейтсек 240. 110-ды 3-ге көбейтсек 330. Ә нұсқасы көбейту мен бөлуге осындай ұқсас бір мысалдан жаз. Баған түрінде жаз және дұрыстығын тексер. Кез келген санды жазамыз. 110-ды 2-ге көбейтсек 220. 220 бөлінген 2, 110. Тексереміз. 390 бөлінген 3, 130. 130-ды 3-ге көбейтеміз. 390-ға тең. 5-ші есеп теңдеулерді шеш. Теңдеулердің түбірін өсу ретімен жазып, үлкен су құйманы анықта. Су құйманың атқаратын рөлі қандай? Су құймалар Көксарай, Сергеев, Қаратомар, Самарқан.
Сырдария өзені оңтүстік Қазақстан облысы, Есіл өзені солтүстік Қазақстан облысы, Тобыл өзені Қостанай облысы, Нұра өзені Қарағанды облысы. Демек, қайсы су құйма ең үлкен су құйма екенін жазамыз. Өз ретімен жазайық түбірлерін. Теңдеу 160 қосылған y тең 310 бөлінген 2. Бұл жерде белгілі сан y, оны шығару үшін біз 620-дан белгілі сан 160-ты қосу болса азайтамыз. 460 екен, 160-ға 460-ты қоссақ тең болады 460. Демек 620 тең 620 бұл Көксарай екен. 797 азайту y тең 340 көбейтілген 2. Бұл жерде белгілі сан y 797-тен азайтамыз. 680-ді 117-ге тең, 797 117-ні азайтсақ тең болады 680. Келесі, x қосылған 18 тең 220 бөлінген 2. Бұл жерде күрделі теңдеу берілген. Біз бұл теңдеуді ықшамдап жай теңдеуге айналдырамыз. Бұл x-ті табу үшін 110-нан 18-ді қосу болса азайтамыз. 92 қосылған 18 110-ға тең. Бұл қаратомар су құймасы. 192 азайту y, x тең 440 бөлінген 4. Бұл жерде 192-ден 110-ды азайтамыз. 82, 192-ден азайтсақ 110-ға тең екен. Самарқан су құймасы. Самарқан 82, 92 Қаратомар, 117 Сергеев, Көксарай 460 екен. Бұл жерде теңдеудің түбірлерін, ең үлкен теңдеу түбірі өз ретіне қойсақ 460, үлкен су құйма ол Көксарай су құймасы екен. 6-шы есеп, кестені пайдаланып тура теңдік және теңсіздіктер құрастыр. Бізге өрнектер берілген. Бұл өрнектерді біз пайдаланып тура және теңсіздік құрастырамыз. 320-ны көбейтеміз 3-ке, 185 қосылған 770 бұл деген теңдік, тура теңдік шықты. 960 азайтылған 640, 960 бөлінген 3, бұл да тура теңдік. 347 қосылған 403, бұл 210 көбейтілген 3-тен артық екен, бұл теңсіздік. 7-ші есеп, бір ыдыстың 5-тен 1 бөлігіне 6 литр су сияды екен. 5-тен 1 бөлігіне 6 литр су сияды. Осындай 3 ыдысқа барлығы қанша литр су сияды? Демек, бұл жерде 5-ті 6-ға көбейтіп аламыз. 30-ды 3-ке көбейтсек 90 литр. Осындай 3 ыдысқа 90 литр су сияды екен. Осындай 3 ыдысқа. 8-ші есеп, сырымның есептеуді қалай орындағанына қара. 18 көбейтілген 45, бұл жерде 2-ге 9-ды көбейткен 5 көбейту 9 тең, 2 көбейту 5, 9 көбейту 9, орындарын ауыстырған 10 көбейту 81, 810. Осы тәсілді пайдалана отырып есептейміз мынаны балалар. 25 көбейтілген 24 тең, бұл жерде 5 көбейту 5 25, 6 көбейту 4 24. Демек 24 бұл жерде енді орын ауыстырамыз. 5-ті 6-ға көбейтеміз, 6-ны 4-ті көбейтеміз, 30-ды көбейтсек 20-ға тең 600 килограмм. 35 көбейтілген 18, 35 шығу үшін 5 көбейту 7, 35, 6 көбейту 3, 18. Бұл жерде 5-ті 6-ға көбейткеміз, 30, 6 көбейту 7 көбейту 3, 21, 630 көбейтсек. 14 килограмм көбейту 30, 2 көбейту 7, 14-ке тең, 5 көбейту 7, 35, 2-ні 5-ке көбейткен, 7-ні 7-ге көбейткен 49, 10 көбейту 49, 490 килограмм. 9-шы есеп, есептерді шығар. А нұсқасы, мектептегі бастауыш сыныптарға 19 литрлік ыдыстағы судың 5-еу және жоғары сыныптарға 8-і әкелді. Мектепке барлығы неше литр су әкелінді? Демек, бастауыш сынып 19-ды 5-ке көбейтеміз, 95 литр бастауыш сынып. 19-ды 8-ге көбейтсек 152 жоғары сынып. Демек, 95-ке 152-ні қосамыз, барлығы 247 литр су әкелінген екен. Ә нұсқасы, Алияның анасы үйіне бір айда 19 литрлік ыдыстағы суға 4 рет, ал Мақсаттың анасы 6 рет тапсырыс береді. Алияның анасы Мақсаттың анасына қарағанда айына неше литр су кем қолданады? Демек, 19-ды 4-ке көбейтсек 76 литр Алияның анасы, 19-ды 6-ға көбейтсек 114 литр Мақсаттың анасы тапсырыс береді екен. 114-ті 76-ны аламыз, 38 литр.
демек Алияның анасы Мақсаттың анасына қарағанда айына 38 литр су кем қолданады екен. Бұл нұсқасы ересек адам тәулігіне 2 литр су ішу қажет болса, онда 4 адамнан тұратын отбасы сәуір айында неше литр су ішеді? 6 адамнан тұратын отбасы ше, 8 адамнан тұратын отбасы ше. Демек, бұл жерде бір адам тәулігіне 2 литр су, 4 адам тәулігіне бір айда қанша литр қолданады белгісіз. 6 адам тәулігіне бір айда неше литр? 8 адам. Демек, 4-ті біз 2-ге көбейтсек 8 литр, 4 адам тәулігіне қолданады. 8 литрді 240 литр суды бір айда, 30-ды 8-ге көбейтсек 240 литр су бір айда қолданады екен 4 адам. 6 көбейтілген 2 12 литр су 6 адам тәулігіне қолданады 12 литр суды. 30-ды бір айға 12-ні көбейтсек 306 литр су бір айда қолданады екен. 8 көбейтілген 16 литр су тәулігіне, демек 8 адам тәулігіне 16 литр су қолданса, 30-ды біз 16-ға көбейтсек 480 литр су бір айда 8 адам қолданады екен. 10-шы есеп, баған түрінде жаз және есепте дұрыстығын тексер. Баған түрінде жазамыз, 410-ды 2-ге көбейтсек 820, 820-ны 2-ге бөліп тексереміз. 410 бірінші көбейткіш шықты. 110-ды 7-ге көбейтсек 770, 770 бөлінген 7, 110. 660 бөлінген 6, 110. Тексереміз. 110-ды 6-ға көбейтсек 660, 820 бөлінген 2, 410. Тексереміз. 410-ды екінші бөлгішке көбейтсек, бірінші бөлінгіш шығады 820, 990 бөлінген 9, 990 бөлінген 9, 110, 110 9-ға көбейтсек 990. 11-ші есеп, Сәуле аптаның 7 күннің бірін іштей таңдады. Осы таңдаған күнде сұрақтар тек қана иә немесе жоқ деп жауап беруге келісті. Сәуле аптаның қай күнін жасырынған табу үшін оған қанша сұрақ қоюға болады? Бірінші сұрақ қандай болу керек? Демек, сәрсенбі күнді таңдады. Ол күні біз демаламыз ба? Жоқ. Демалмаймыз. Ол күннен кейін демаламыз ба? Жоқ. 4-ші күн болады, одан кейін бейсенбі. Ол аптаның ортасы ма? Иә. Ол күн сәрсенбі ме? Иә. Сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.